Жаңа бизнес идеяңыз болса, қолдау бар. Грант тек мал сүруге ғана емес, ерекше кәсіп ашқандарға да беріледі. Ордабасында осындай көмек қаржалғандардың алды ісін дөңгелетіп отыр. Биыл да біраз ел ұсыныс жасаған. Жалпы ауданда қанша адам грант алған, енді қаншасына беріледі, қандай жобалар бар? Оны тілшімізден білейік. Ынталы ауылының тұрғыны Дулат Ділдәбек наубайханада жұмыс істеймін деп мүлдем ойламаған. Жұмыссыз ретінде тіркелген ол осы жерден екі қолға бір күрек тауыпты. Қазір қарны тоқ, көйлегі көк. Жұмысым өзіме ұнайды дейді. 2022-нің декабрінен бастап жұмыс істеймін осы жерде. Осы нанда істеймін, осы пешке қараймын мен. Осы бір салғанда 50 нан саламын. 10 минутта шығып отырады. Шыққан нанға сұраныс көп, талап алып кетеді. Жібек Әмірбекова бұрын үй жағдайында тәтті күлшелер пісіріп сатқан. Өткен жылы мемлекеттік бағдарламаға қатысып 1 миллион 225 мың теңге грант тұтты. Оған наубайхана ашып, нан пісіретін пешпен қамыр илейтін аппарат сатып алған. Көп балалы ана қазір 3 адамды жұмыспен қамтып отыр. Күніне 1000-1200-ге дейін таба нан пісіреді екен. Осы Темірланның орталықтағы дүкендерде ыстық таба нанмен қамтамасыз жасап отырмыз. Және де көршілес ауылдарға жеткізіп береміз. Бір нанды 120 теңгеден өткіземіз. Мемлекетке рахметімді айтам. Осылай бізге қайтарымыз грант бергенге. Кәсіміз жүріп атыр. Өткен жылы Ордабасы ауданында 183 азамат қайтарымсыз грант алған. Олардың үшеуі әлеуметтік жәрдемақы алатын аналар, 8-і мүгедек, 83-і жұмыссыз жастар. Биыл 90 адамды қамту жоспарланған. Бүгінге дейін соның 50-і қаржысын алса, қалған 40 адамға осы айда беріледі деп күтілуде. Ауылдық жер болғандықтан мал жағы көбірек болып тұр. Бірақ оның үстіне қазір қайтадан барлық жастарға үйретіп, барлық азаматтарға түсіндіріп, басқа да бизнестің жобаларымен жұмыс істеуге шақырып жатырмыз. Бұл алғандардың барлығы өздерінің жұмыстарын бастап, өзін асырап дегендей қастарына жаңа бір адам, екі адамнан жаңа жұмыс орындарын ашып жұмыс істеуде. Биыл Түркістан облысы бойынша кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жобаға сәйкес 1700 азаматқа қайтарымсыз грант беру жоспарланып отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысы.